Интерполдың баламасында Евраспол қажет. Жорда Астанаға ішкі істер министрлерінің кеңесіне жиналған ТМД ішкі істер министрлерін қабылдаған елбасы осы бір идеясын ортаға қайта тастады. Бұрынғы посткеңістікте интеграция жүйелі жүріп жатқанда аумақта салтанат құру үшін осындай ұйым қажет, дейді президент. Значит, сюда на север у нас Тюменская область граничит. Вот город Ишим, тут Сладковский район. Шекаралық аумақ солтүстік Қазақстан облысының ішкі істер басқармасын ұзақ жыл басқарған Михаил Баранов президент бастамасын қос қолдап қолдайтын жасырмайды. Ардагер полиция өз тәжірибесінде Қазақстан аумағында қылмыс жасаған Ресей азаматтарын ұстау үшін қағаз бастылық қос елге тән бюрократиялық кедергілерді көп көргендігін айтады. Как бы своевременно, даже немножко запоздали мы. Барып, еуразиялық полиция бастамасы көтеріліп жатыр деуге де болады. Өйткені қылмыскерлер үнемі көшіп қонып, бір-бірімен байланысып отырады. Мәселен, кешегі Қарабақта, Шешенстанда соғыс болғанда, қаншама қылмыскерлер бізде жүрді. Олар өз елінде іздеуде болды, бізде жасырынып жүрді. И его там разыскивают, а он скрылся. Қазақстанның ішкі әскер қолбасшысының бұрынғы орынбасары запастағы генерал-майор Төгісов ТМД ішкі істер ведомстволарымен жылдам ақпарат алмасып, тәжірибе бөлісуге қарсы емес, алайда жұмыссыздық жойылып жатқан, экономикасы дамыған хабар арнасындағы Қазақстанның бұндай жаңа құрылымның құрылуына не үшін мүдделі болып отырғанын түсінбеймін, дейді. Если наше государство постоянно стремится попасть. Елу дамыған мемлекеттен 30-қа ұмтылған біздің ел полиция саны бойынша әлемде лидерлер қатарында. Ресей 1-ші орын, біз 5-ші орындамыз. Қоғамдық тәртіпті сақтау үшін бізде полицейлер саны 7 артылатын. Бізде тек экстремизм мен терроризмге қарсы ғана өзге елдермен жұмылып жұмыс жасау керек. Против террористических экстремистских группировок. Қорғаушы Евгений Жовчис Назарбаев тілге тиек еткен Интерполдың уставында саяси, нәсілдік, діни мәселелерге араласпайтыны нақты жазылған, дейді. Ал Евраспол-дікі қандай болмақ? Ең маңыздысы Евраспол-дің нақты атқаратын жұмысын анықтау, дейді. Для того, чтобы эффективно сотрудничать, қылмысқа қатысты тиімді жұмыс жасау үшін ТМД елдері арасындағы екі жақты келісім шарттар бар. Соның ішінде шекаралас елдер арасында. Екіншіден конвенция бар құқықтық көмек беретін. Азаматтық, әкімшілік қылмыстық істер бойынша. Демек қазір ТМД-дағы қылмысқа қарсы механизм бар. Менімше қазір бір арнайы құрылым құратындай қылмыс көрсетіп тұрған жоқ. Генерал Қасымов президент идеясын жүзеге асыру үшін Ресей, Беларусь елдеріндегі әріптестерімен үш жақты кездесу өткізіп те үлгерді. Ал мамандар жағы жұмсақ авторитаризм мен фасадтық демократия орнаған ТМД аумағында алпауыт саяси полиция орнайма деген қауіп барын жасырмайды.